екі сұмдық ақпарат біріншісі ресейге жұмысқа шақырып аса жоғары жалақы береміз деп уәде беріп қазақтарды ресейге жұмысқа шақырып жатқанымен анығында оны украиндағы орыс басып алған украин жеріне жұмыс бар деп алдап апарып жатыр Сосын, құра, қолына қару беріп украинге қарсы айдап салуда қазір украинде соғысып жатқан қазақтың аталмыш жұмысшылары көп ал бұлардың барлығына өте жоғары жалақы уәде етілген олар ресейге барғаннан кейін бас еркіндігінен айырылады телефон ұстау құқынан айырылады ресми түрде құл сияқты болып мәжбүрлі түрде жұмысқа жегіледі тасымал тағы басқа неше түрлі ауыр және қауіпті жұмыстарға жегіліп жатыр тіпті кейбірін азғана уақыт жаттықтырып мәжбүрлеп тұрып алдыңғы шепке айдап салуда бұл бірінші сұмдық ақпарат екінші сұмдық ақпарат мынау аталмыш депутаттың аяқ астынан путинді жақтап шыға келуіменен тұтас қазақ қоғамының аяқ астынан путинді жақтаған депутатқа қарсы бола қоюы және оны қызметтен кетірмек болуы аталмыш қоғамдағы ресейге қарсы қазақтың саясаткерлерінің осы депутаттың шыққан қуыршақ партиясын сындай қалуы бұның барлығы саяси ойын бұл үлкен саяси ойын қазақстанның назарбаевтан қалған қуыршақ жүйесінде бұл азат Перуашыптан басталған өтірік оппозициялық партия Еш қандай, есі дұрыс мемлекетте демократиялы және әділ сайлауы бар мемлекетте оппозициялық партия сол елдің 30 жыл отырған диктаторы биліктен кеткенде еңіреп тұрып жыламайды бұл азат Перуашып, ұлты ұйғыр қазақ демес. оның орнына кәзір қазыбек иса деген жалақор келді өзі алқаш және ол осы 2020 жылдың өзінде он мың қазақтың қолын жинап мен серікжан біләшұлының үстінен арыз адам сөйтіп назарбаевтың көзіне түсіп ол депутат болды енді мынау путинді жақтаған украинге қарсы депутаттар да осылардың партиясынан екенміш және бұл өзін өзі парламенттегі оппозициялық партиямыз дейді анығында бұлар президентті қолдайды яғни қып қызыл маймыл партия қазақстанда еш ешқандай шынайы әділ оппозиция қазақстан территориясында жоқ ондай партиялар тіркемейді де шынайы оппозицияның барлығын қуғындайды ал қолдан жасалған өтірік айғайшы өтірік саяси белсенді оппозицияларды әртіс ретінде еуропа мен американы алдау үшін шығарып қояды олар өтіріктен ереуілдер ұйымдастырып қазақстан қоғамында бейне батыс елдеріндегідей еркіндік демократия теңдік бар деп жұртты алдауға пайдаланылады яғни бұлар саяси әртістер біздің сөзімізбен айтқанда үруге рұқсаты бар иттер аңырауға рұқсаты бар есектер билеуге рұқсаты бар маймылдар сөйтіп оларға мәлім бір тақырыптарды беріп қояды олар сол тақырыптарды көтеріп қазақстанда еркіндік теңдік демократия бар деп батысты алдайды тоқаев ешқандай да путинге қарсы емес тоқаев путиннің басыбайлы құлы кесік құлақты құлы таңбалы құлы оның өзін путинге қарсы ресейге қарсы қылып көрсететін бұндай қойлымдары, шоулары спектакльдері ол путиннің тапсырмасы бойынша қазіргі ресейдің бірден бір, бір сыртқа ашылған терезесі бірден бір, -бір сыртқа қарай ашылған артқы есігі болып отырған қазақстанды аман сақтап қалу ресейге бүкіл еуропа мен америка санкция салып отыр бүкіл шетелдегі ақшаларын мұздатып тастаған ресейге шетелден дәрі дәрмек те тіпті жоғары it технологиялық чиптерде, тіпті осындай чиптер пайдаланылатын барлық техникаларда кірмейді олар осының барлығын қазақстанға жіберген 3 миллион орысының қазақстанда тіркеген компаниялар арқылы алдымен еуропа америкадан қазақстанға алдырып сосын ресейге жүйт күтіп жатыр яғни қазақстан ресейдің жасырын одақтасы тіпті тоқаевтың украин жеріне жіберілген аталмыш ресейге жұмысқа шақырылған жұмысшылардың Украинде соғысқа қатысып жатқандығын білмейді емес біледі тоқаев өтіріктен ресейде болған жиналыста днепр мен луганскінің тәуелсіздігін мойындамаймыз деп әртістік көрсетіп отыр егер ол шынай путинге қарсы болса путин шақырған барлық форумдар мен жиналысқа бірінші болып шауып бармас еді егер ол путинге шынай қарсы болған болса біріккен ұлттар ұйымында дауысқа салып ресейдің украинадағы басқыншылық шапқыншылық әскери қарекетін тоқтатуға шақырған кезде тоқаев ресейді жақтап дауыс бермес еді тоқаев қытайдың да басыбайлы құлы ол саяси әскери жағынан ресейдің құлы ал финанс қаржы жағынан қытайдың құлы біріккен ұлттар ұйымында жуырда қытайдағы шыңжаң деп аталатын өлке яғни бұрынғы шығыс түркістандағы қазақтар мен ұйғырларға қырғыздарға жасалатын геноцидті тағы да күн тәртіпке қойып талқылайтын тақырып қыламыз дегенде қазақстан қытайды жақтап дауыс берді яғни тоқаевқа қытайдағы 5 миллион қазақ керек емес оларды қытай қырама, жояма, консулагерге салама, бауыр бүйрегін ішкі сатама, сатама ол тоқаевқа қызық емес қазақ хандығының шығыс территориясын қытай басып алып қазақ хандығының батыс территориясын орыс басып алған сол тарихи қасіреттің бүгінгі көрінісі қазақ жерінің шығыс бөлігінде жасап жатқан бүгінде қытайда қалған іле алтай тарбағатай буратал санжы баркөл моридегі сол қазақтардың тағдыры олар өзінің ата бабасының байырғы мекенінде отырып бүгінгі күнде геноцидқа ұшырап отыр ал тоқаев қытаймен дос бола отыра шанхай ынтымақтастық ұйымының мүшесі бола отыра бұл қазақтардың құқын талап қылмай отыр бұл нағыз ұлт сатқындарында ғана болатын бірден бір белгі өзінің ұлтына өзінің қанына қызбайды Себеп, тоқаев қазақ емес ол кемелдің ұлы емес ол примаковтың ұлы примаков орыс сіздер оны орыс зерттермендерінің жазбаларынан көріңіздер тоқаев примаковтың құйып қойған өзі аузынан түскендей өзі сондықтан ол ешқашан қазаққа жаны ашымайды сондықтан ол 2023 жылды ресейдің қазақстандағы жылы деп отыр сондықтан ол 2023 мың жылды орыс тілі жылы деп отыр сондықтан ол еуропа америкаға баратын барлық оқушыларды қысқартып ресейде оқуға жіберіп жатыр сондықтан ол бүкіл ресейдің университеттерінің филиалын қазақстанда ашып отыр сондықтан ол орыс тіліне басымдық беріп отыр орыс тілі ілімнің білімнің ғылымның тілі болудан қалды ол өткен ғасырдың сөзі бүгінгі заманның ілімі де білімі де ғылымы да ақшасы да байлығы да экономика финансы медицинасы бәрі тек ағылшын тілінде ағылшын тіліндегі жоғарғы әскери технология IT медицина сияқты финанс экономика саласындағы ең соңғы жаңалықтар ең соңғы ілім білім ізденістің барлығы тек ағылшын тілінде шығады 5 жылдан кейін басқа тілдерге аударылып жатады орыс тілі қазір ілім білім ғылымның тілі болудан қалды Байлықта, та білімде, күште, ақшада, дамуда өсуде, жаңалықта барлығы ағылшын тілінде тоқаев қазақтың жастарын ағылшын тілін үйреніп дүниенің ең озық елдерінен білім алатын жолын тосып отыр ол қазақстанды басы бүтін ресейдің отарына қайтадан айналдырмақ ол 2022 мың жылдың қаңтарын қанды қаңтарға айналдырып ресейдің әскерін қазақстанға шақырып қазақтарды қынадай қырған қаншер. ол кенесарының басы шабылғаннан кейін құлдыққа түскен қазаққа қайтадан орысты алып келуші адам ол біздің ұлттық трагедиямыздың бастауы болып отырған адам тоқаевтың назарбаевтың көзін құртпай қазақстанда жаңа демократиялы жүйе орнатпай ешқандай жақсылық болмайды Тоқайыптың шоуы таусылмайды алданбаңыздар ол дәл қазір путинмен бірлесіп қазақ қалқын алдап отыр саяси спектакльдер ойындар саяси қойлымдарға алданбаңыздар бұл жүйе тек ойын көрсетеді ал қарапайым қазаққа ешқашан жақсылық болмайды қарапайым қазақ қашан жақсы күн көре алады ол тұтас қарапайым қазақ ауыл адамдары барлық шаруа адамдар қарапайым бақалшы саудагер мұғалім дәрігер барлық студенттер мейлі қандай кәсіппен айналсын, барлық осы қарапайым қазақтар мынау қазақстанның бүкіл байлығын тонап ұрлап қазақ халқының қанын теспей сорып отырған жемқор парақор назарбаевтық тоқаевтық 200 жүз отбасылық мына жүйені аударсақ құлатсақ мынау билікте отырған бүкіл әкімдер бүкіл министрлер бүкіл депутаттар бүкіл шенді шекпенділер бәрін тұрқыратып құп, түрмеге тығып қылмыстыларын жазалап ал нақақ сотталған қазақтың жастарын түрмеден шығарсақ сонда ғана әділетті жүйе орнатамыз біздің мынау билікте отырғандардың барлығы қанышерлер барлығы қарақшылар барлығы ұрылар барлығы жемқорлар олардың ішінде сауы жоқ ал біздің халық олардың әр қандай спектакль шоуына қойылымына ойындарына алаяқтықтарына алданбауы тиіс аман болыңыздар құрметпен серікжан біләшұлы саяси сауаттылық саяси сауаттылық жақсы өмірдің бастауы саяси сауатты болмай халық мәңгілік құлдық жоқшылықта өмір сүреді саяси сауатты болыңыздар